Ислам мемлекеті ланкестік тобының қатарына қосылмақ болған үш америкалық бойжеткен ұсталды. Ақштың федералды бюро қызметкерлері оларды Германия жерінде қолға түсірген. 18-ге толмаған үш қыз дереу Франкфурттан Колорадоға жеткізілді. Сөйтіп, неміс жері арқылы Сирияға өтпек болған ойлар жүзеге аспады. Қолда бар мәліметтерге сай бойжеткендердің екеуінің ата-тегі сомалилік, ал үшіншісінің түп тамыры Суданнан екені анықталды.